Ассалаумағалейкум, YouTube көрермендер, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі түсірілімде YouTube каналымызда набор туралы болады. Наборлар қанша тұрады және қандай түрлері бар және прайс-лист оларға бар ма? Сол жайлы сұрақтарға жауап беретін боламыз. Міне достар, қазіргі ходовой товарларды көрсетіп шығамыз. Бұлар 46 предмет. Міне набор кілт, кішкентай, кішігірім осы ходовой кілт 46 предмет. Мына да одан кейін мынау 53 предмет. Бұда көрдіңіз, шестигранник, ішінде головкалар ұзынымен, қысқасы бар, трещоткасы бар, удлинителі бар, мына жақта отвертка сияқтысы бар. Өте ыңғайлы. Одан кейін мына жақта 94 предмет. Үлкен наборлармен, шестиграннигімен, және де бұда екі трещотка болады. Үлкені, кішкентайы, удлинительдерімен мынандай. И удлинитель мынандай өзінің отвертка былай былай қисаяды. Және де свечный ключ бар 16-ға 21-ге. Бұлар арзан түрі. Содан кейін Proforce бар. Бұлар міне мынандай Proforce бар. Бұлар 82 предмет, 82 плюс 2 набор. Бұл качествосы жақсы деп айтсақ болады. Force бар, ең жақсы. Солардан кейін мынау Proforce деген осылар жақсы. Ішінде кілттерімен және де шестиграннигімен екі трещотка, біреу үлкен, біреу кішкентай, отвертка біреу, және де мынандай отвертка сияқты осыны алып шестигранниктермен машинаның майда шүйделерін жұмыс істегенге ыңғайлы. Одан кейін бізде қазір ходовой мынау 87 предмет. 87 предметте ішінде міне плоскогубцтар, және де бакарез, және де третья рука дейді, отверткалер, кілттер 8-ден 22-ге дейін. Содан кейін міне балғасы бар, фонаригі бар, шестигранник, набор, міне кілт, нелер, головкалар 8-ден, ең үлкені мына жақта міне 32. Бұл ең ходовой наборлар. Міне мыналар 142 предмет. Бұлар жалын мына екі шетінен и және де жанынан ашылады. 142-де плюс 2. Бұлар ең ходовой, ең жақсы өтетін осылар. Өйткені не үшін жақсы өтеді? Өйткені бұда барлығы бар ішінде. Өте адамға керекті бүкіл нәрсесі бар деп айтсақ болады. Міне осы 142 предмет. Бұның предметтің басқалардан ерекшелігі, бұда адамға керекті набордың, кілттердің барлығы бар десек болады. Міне отверткалері, плюс минусы бар, кішкентайы бар. Мынау головка свечной 16, ішінде магниті болады өзінің. Мыналар міне 21, тоже магнитімен. 19, 19, 21, міне мыналарда головкалар тоже запаспен. Және плоскогубц, третья рука. Міне мынандай шестигранник көп наборда жоқ. Шестигранник үлкенімен, үлкені ең үлкен мына жерде 14. Екі кілттер бар. Мына кілттер көбінесе негізі қымбат тұрады. Бұл кілттер ана обычный кілттерге ұқсамайды. Көп біледі ғой енді ер адамдар. Бұлар ешка кілт дейді. Ана СТО-ға өзіне колодка бір нәрсе шешкенге өте ыңғайлы и өте керекті кілттер. Және де міне балғасы бар өзінің, және вороток бар. И бұның качествосының барлық нәрсенің качестволары өте жақсы деп айтсақ болады. Және головкалар міне мынау средний головка, ең кішкентай 8-ден басталып, үлкені 32-ден бітеді, ең үлкені. Және де ең кішкентайы бұда да неде бар, набор головка бар, 4 миллиметрден басталады дейді, и жоғары қарай кете береді. Бұда трещотка, трещотка, 3 трещотка болады. Міне үлкені, үлкенінен екеу, үлкенінен екеу, мынау үлкені и міне. Мынау не үшін екеу? Біреу басы былай ары бері майысады, бұралады, жақсы, өте ыңғайлы жұмыс істегенге, ал біреуі бұралмайды. Одан кейін міне кішкентайы, және де удлинитель міне мынандайымен ұзын, и удлинитель мынау бар, и среднийға, кішкентайға бар. Және де отверткасы бар, міне өзінің любой насадканы алып, мынандай салып, жұмыс, любой насадкасын алып жұмыс істей бересіз. Өте ыңғайлы. Мыналарды алып міне жұмыс істей бересіз. Өте ыңғайлы и жұмыс істегенге күшті мыналар. Достар, осы наборлардың прайс лист алу үшін бізге WhatsApp-қа болмаса біз Instagram-ға алдап кетеміз. Осы каналдың астына сол жерге міндетті түрде жазыңыздар. Бұл наборды және де қалай сату, OLX-пен және Kaspi-мен сатуды оны да көрсетіп көмектесетін боламыз. Хабарласыңыздар, осы видеоның астына сұрақтарыңыз болса жаза кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше, достар.